Армысыздар, ТДК Қыркүйек арнасында қорытынды кешкі жаңалықтар. Студияда Айдос Мәлікұлы. Алдымен аңдатпа. Елдегі үш ірі қалада шұғыл тұрғызылатын инфекциялық аурухана салынады. Қазақстандықтарды әскер қатарына шақырып жатыр. Орал қаласын дезинфекциялық жұмыстарына қорғаныс істерінің отрядтары қосылды. Нұрсұлтан мен Алматы қаласында демалыс аптасы бір аптаға ұзарды. Осыған орай елдегі үш ірі қалада шұғыл тұрғызылатын инфекциялық аурухана салынады. Денсаулық сақтау министрлігінің соңғы дерегінше, Қазақстанда 453 адам COVID-19 вирусын жұқтырды. 29 адам бұл індеттен сауығып шықты. 3 адам қайтыс болды. Аты жаман індеттің таралуы артып жатқандықтан ел астанасы Нұрсұлтан мен Алматы қаласында демалыс аптасы бір аптаға ұзарды. Төтенше жағдайға қарсы күрес мемлекеттік комиссиясы бүгін осындай шешім қабылдады. Өздеріңізге мәлім, күшейтілген карантин талабы бойынша азаматтардың жүріп тұруына шектеу қойылған. Сыртқа тек азық-түлік алуға немесе дәріханаға жұмысқа бару үшін рұқсат бар. Жұмысқа баратындардың өзі арнайы рұқсат қағазымен ғана көшеде жүре алады. Қоғамдық көліктер қозғалысы тоқтатылған. Үкіметтің баспасөз қызметінің хабарлауынша мемлекеттік комиссия коронавирус инфекциясының таралуына жол бермеу үшін Нұрсұлтан мен Алматы қалаларында бұл режимді 13 сәуірге дейін ұзартты. Бұл тұрғындар денсаулығы үшін маңызды. Өкінішке орай кейбір өңірлерде өздеріңізге мәлім, мысалы Түркістан облысында, Қызылорда облысында, басқа да өңірлерде тек қана қалаларда емес, ауыл жерде, аудандық деңгейде де науқастар тіркеленді. Сонымен мен айтатын өзіміздің азаматтарға, ауыл жерде тұратын кейбір азаматтар сенбейді, осы коронавирустық инфекция бізге жетпейді, біз оны көрмейміз. Сонда вирустың белең алып бара жатқандығынан 3 мегаполис қалада шұғыл тұрғызылатын инфекциялық аурухана салынбақшы. Денсаулық сақтау министрлігінің ұсынысы бойынша Нұрсұлтан, Алматы және Шымкент қалаларында қысқа уақыт ішінде аурухана салынады. Оған қауіпті вирусты жұқтырғандар жатқызылады. Ендігі әлеуметтік желіде елорданың шетіндегі 40-шы станциясында аурухана құрылысы басталып кеткені жайында видео тарап жатыр. Бүгінгі мемлекеттік комиссияның шешімі бойынша үш қалада, Алматы, Нұрсұлтан және Шымкент қалаларда осындай мобильдік тез құрылыс құрылатын ауруханалардың құрылысы басталды. Соның біреуі Нұрсұлтан қалада, бірінші деңгейде 200 төсек орын, мүмкін 250 төсек орын. Ол техникалық жағдайларға байланысты, бірақ арасында құрылыс жұмыстары, жобалары басталды. Себебі қазіргі күнде біздің жоспар бойынша 2000-ға жуық науқастарға арналатын инфекциялық төсек орындар қажет. Қазір Астана, Нұрсұлтан қаласында 800 инфекциялық төсек орынға ауруханалар бар, бос орындар жеткілікті. Карантинде отырған қазақстандықтар күні кеше кешкісін жаппай ел әнұранын орындау челленджін өткізді. Күні бойы WhatsApp желісімен азаматтарды әнұран орындауға шақырған хабарлама тарағанды. Бұл хабарлама қандай да бір ресми органнан емес, қазақстандықтардың өз ұсынысы болды. Елорда тұрғындары бұл бастаманы бірден қолдап, кеше кешкісін қала әнге оранды. Азаматтар үйлерінің балконына шығып, әнұранды орындап бір жасап қалды. Нұрсұлтанда кішкентай Далида да бұл бастамаға өз үлесін қосып, әлеуметтік желінің жұлдызына айналды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Елордадан. Қазақстандықтарды әскер қатарына шақырып жатыр. Бұл төтенше жағдайға байланысты енгізіліп отырған шара. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығына сәйкес, әкімдер әскери қызметке міндетті адамдарды арнайы жиындарға шақыра алады. Жергілікті билік адам санын өзі анықтайды. Әскерге шақырылғандар аты жаман індетке қарсы шараларға тартылды. Бұл жайында бүгін өткен онлайн брифингте қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев хабарлады. Төтенше жағдай барысында әскер қатарына шақыруға тура келіп отыр, себебі COVID-19 вирусының таралуына байланысты әскери күштердің көмегі қажет. Министрдің айтуынша, әскери жиындардың негізгі мақсаты халықтың денсаулығын қорғау. Бұл жарлықтың негізгі басты мазмұны әкімдерге әскери міндеттілерді арнайы жиындарға шақыруға мүмкіндік және құқық беру. Ал басты мақсаты ең алдымен біздің халқымыздың қауіпсіздігі мен
денсаулығын қорғау және қамтамасыз ету. Президенттің жарлығына сәйкес заң бойынша әскери жиындар 3 айға дейін созылады. Алайда нақты мерзімін әкімдер өздері белгілейді. Олар өз бұйрығымен әскери жиындарды ұйымдастырады, барлық шаралардың атқарылуына қарай уақытында бұрын аяқтай алады. Бір аймақта 10 күн болса, басқа жерлерде көп уақыт болуы мүмкін. Ал кейбір облыстарға бұл қажет болмауы да мүмкін. Әскер қатарына шақырылатындар ішінде жастарға басымдық берілмек. Министрдің сөзіне сенсек, елдегі вируспен күреске қатысты жағдайда жастар тарапынан әскерге баруға ниет білдіріп жатқандар да көп екен. Арнайы жинау барысында шақырылғандар әскери қызметкердің мәртебесіне ие болады. Оларға барлық әлеуметтік жеңілдік таралады. Соның ішінде тамақ, киім-кешек пен медициналық қызмет те бар. Сондай-ақ әскер қатарына шақырылғандардың жұмыс орны мен лауазымы, жалақысы сақталады. За военно обязанными на период воинских сборов сохраняются место работы. Арнайы жиындар кезінде әскери қызметке міндетті азаматтардың жұмыс орны және атқарған лауазымы сақталады. Мәселен, әскерге шақырылғанға дейін жалақының көлемі 200 мың теңге болса, арнайы жиындарда өткізген әрбір ай үшін тура осындай ақша төленеді. Егер адам жұмыс істемесе, онда жалақының төменгі мөлшері 42 500 теңгені алады. Төтенше жағдай барысында арнайы жиынға әскери қызметке тіркеуде тұрған және денсаулығы дұрыс азаматтар шақырылады. Ал қорғаныс, қауіпсіздік пен құқықтық тәртіпті қамтамасыз ететін мемлекеттік органдарда істейтіндер, авиация қызметкерлері, егістік жұмыстарына қатысатындар, педагогтар, күндізгі бөлімде оқитындар, әйелдер, 18 жасқа дейінгі 3 және одан да көп баласы бар азаматтар, сондай-ақ тергеуге ілінген адамдар мен депутаттар әскерге шақырылмайды. Арнайы жиынға шақырылғандар негізінен қауіпті індетпен күреске қатысады. Военнообязанные не будут перебрасываться куда-то в другие регионы. Әскери міндетін атқарушылар басқа аймақтарға жіберілмейді. Аймақтық әскери бөлімше өз бетінше немесе ішкі істер органдарымен бірлесіп, бекеттерде, патрульде қызмет атқарады. Дезинфекция жасайды, күзетті күшейту қызметіне, су тасқынына қарсы шараларға да қатысады. Үш айға созылатын әскери қызмет барысында арнайы жиындарға шақырылғандар тұрғылықты жері бойынша жұмыс істейді, әскери казармада жатпайды, күндіз әскери қызметін атқарса кешке қарай үйіне қайтады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Орал қаласында карантин режиміне қатысты полиция қызметкерлері тәртіпті күшейтіп жатыр. Өкінішке орай қауіпті вирустың салмағын түсінбей, көшеде жайбарақат жүргендер кездесіп отыр. 3 сәуір күні түнде жашаған кенті бойынша 30 адам полиция бөлімшесіне жеткізілген. Айта кетейік, әзірге тәртіп сақшылары адамдарға айыппұл салып жатырған жоқ. Қала бойынша тек түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Түнгі уақыттағы қаланың тірлігіне арна тілшісі де куә болып қайтты. Тақырыпты Жанат Көшкінбай тарқатсын. Зашыған кенті қаладағы халық ең тығыз орналасқан аймақтардың бірі. Осы аймақта волонтерлер мен полиция қызметкерлері және санэпет мамандар кентті тексеруге шықты. Полиция қызметкерлері қазір күндіз-түні жұмыс жасап жатыр. Зашыған кенті бойынша жүргізілген бір түндік рейд барысында шаған полиция бөліміне 30 адам жеткізілген. Олардың мекенжайлары мен аты-жөндері анықталып, карантин кезіндегі ережелер түсіндіріліп, кері үйлеріне жіберілген. Әзірге полиция ешкімге айыппұл салып жатырған жоқ, бірақ бұл дегенін жайбарақат көшеде жүруге болады дегенді білдірмейді. Әркім карантин ережесіне бағын. Сейчас ведется по разъяснению. Карантин кезіндегі тәртіпті халыққа түсіндіру мақсатында біз бүгін волонтерлермен бірге рейдке шығамыз. Адамдар карантин кезіндегі ереже талаптарды сақтауы керек. Дүкендер тек 21:00-ге дейін жұмыс жасайды. Кешкі уақытта көшеде жүргендер жауапқа тартылады. Карантин кезінде адамдарға үйден шығуға тыйым салынады. Тек қажет болған жағдайда үйге тамақ әкелу үшін дүкенге немесе дәріханаға ғана баруға рұқсат. Ал қаладағы барлық дүкендер сағат 21:00-ге дейін жұмыс жасайды. Қазір облыс орталығында жарияланған карантинге байланысты барлық мейрамхана кафелер жұмысын тоқтатты. Тазалықты сақтап жатырмыз, барынша халықты маскасыз, яғни қолына перчаткамен солай кіргізіп жатырмыз, маскасыз. 3 адамнан артық очередьқа тұрғызбай шама келгенше. Карантин тәртібін сақтамағандарға заң бойынша айыппұл салынатын болады. Полиция өкілдері халыққа түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, адамдарды үйде отыруға шақырып отыр. Алда тәртіпке бағынбайтындар айыппұлдар қалайды, әрі әкімшілік қамаққа алынатын болады. Жанат Көшкінбай, Олег Писаренко, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысы блокпостта автомобильдер кезегі артып кеткен. Бүгін таңғы 8-де Ақжол блокпост постына келген адамдар сағат 11-де қалаға қарай әзері өткендерін айтып шағымданып отыр. Блокпост Орал қаласының Подсёпное арқылы бірнеше ауданға барар жолда тұр. Атап айтсақ, Сырым, Қаратөбе, Теректі аудандарының тұрғындары осы блокпостты кесіп өтеді. Алатаңмен жұмысқа асыққан ағайын бұл жерде ұзақ тұрып қалады. Блокпостты ұзақ сунар, кезек созылып кеткен. Оған не себеп болып отыр? Арна тілшісі мән жайды анықтап қайтты.
Бұл Орал қаласынан Подсепное ауылына қарай өтетін блокпост. Ақжол блокпосты деп аталып жүр. Блокпосттан қалаға қарай өтетін беттегі кезекті өздеріңіз көріп тұрсыздар. Карантинге қарамастан адамдар қалаға қарай ағылып жатыр. Біз оларға жақындап микрофон ұсындық. Бізбен тілдескендер қолдарында арнайы анықтамалары барын айтты. Қалаға жұмысқа келе жатырғандар екен. Таңертең сағат 8:20-ден тұрмысы. Әлі дейтін біршама тұратын болармыз. Жұмыстары слабы істей ме, білмеймін, түсінбедім. Сіз қайда қарайсыз? Қалаға. Неге қарайсыз қалаға? Жұмысқа бүгін. Подсепное ауылына келе тұрып, қалаға бардық жұмысқа. Осы 8 болмай келіп тұрып, осында әлі отырық сағат міне қанша болды? 11:30 болған бар. Әлі тұрық осы. Сол. Жұмысыңыздан берген анықтама бар ма? Бар, бар, қағаз бар. Міне қағаз бар. Осы қаптаған көліктің ішіндегі барлық кісі жеке-жеке тексеріледі. Әр адамның қалаға неге келе жатқаны анықталмайынша блокпостан өткізбейді. Кезектің бұлай ұзақ созылып кетуіне блокпостта жұмыс жасап жатырған мамандардың аздығы себеп болып отырған көрінеді. Қазір әр блокпостта 2 адамнан жұмыс жасап жатыр. Алдағы уақытта осындай ұзын-сонар кезек болмас үшін блокпосттағы мамандардың санын көбейту көзделіп отыр. Яғни кейін құжат тексеру үшін 4-5 адамнан отыратын болады. В данном случае на бұл жерде әкімдік қызметкерлері мен полиция қызметкерлері екі жақты тексеріс жүргізеді. Автокөліктегі әрбір адамды жеке тексереміз. Біз барлық құжаттарды қараймыз. Ал әкімдік қызметкерлері анықтамалардың сәйкестігін тексереді. Таңнан бері жұмыс жасап жатырмыз. Құжаттары сәйкес келмей бірнеше машина кері қайтарылды. Алда осындай кезек болмас үшін қосымша мамандар тартуды жоспарлап жатырмыз. Кезек мәселесі уақытша қиындық. Тексеру бекетіне қосымша мамандар тартылған бойда кезек азаяды, дейді мамандар. Жанат Көшкінбай, Меруат Жаппар, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласын дезинфекциялау жұмыстарына қорғаныс істерінің отрядтары қосылды. Бүгіннен бастап әскерилер басты көшелерді дезинфекциялайды. Жұма күні таңғы сағат 9-да Орал қаласының әкімінің орынбасары Мирас Мүлкай қаланы дезинфекциялау жұмысына қатысып жүрген мамандармен кездесіп, сақтық шараларын түсіндірді. Орал қаласының басты көшелері, саябақтар мен базар маңындағы көшелерде дезинфекциялау жұмыстарына 20-дан астам техника жұмылдырылып отыр. Бүгіннен бастап дезинфекциялау шараларына қорғаныс істеріне мамандары да тартылады. Бүгінгі таңда қорғаныс министрлігі отряды келіп қосылды. Біздің қалаға қазіргі уақытта жұмыс атқаратын учаскелер белгіленіп, бүгінгі таңнан бастап аталған қорғаныс министрлігінің отряды кірісетін болады. Бұған дейін Орал қаласында дезинфекцияланған көшелер қайтадан зарарсыздандырылатын болады. Қауіпті вирустың таралуына жол бермеудің басты қағидасы тазалық шарасы. Сондықтан да қаланы дезинфекциялау жұмыстары күнде жүргізіліп жатыр. Бүгінгі күні өткізетін көшелер қаламыздың Алмазов көшесі, Ихсанов көшесі және де осы Чаган набережный көшелерінде дезинфекциялау жұмыстары жүргізілетін болады. Қаланы дезинфекциялау жұмыстарына 150-ден астам адам мен 20-ден астам техника жұмылдырылған. Жанат Көшкінбай, Меруат Жаппар, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында жазасын өтеушілер арасында коронавирустың таралуына жол бермеу мақсатында онлайн жұмыс істеу тәртібіне көшті. Қазір мамандар жазасын өтеушілерді сұрақтары бойынша онлайн қабылдап жатыр. Батыс Қазақстан облысындағы ауыр және аса ауыр қылмыс үшін сотталғандарға арналған мекемеде бүгінде 651 адам жазасын өтеп жатыр. Сотталғандарға бұған дейін туыстарымен кездесуге рұқсат етілген болса, елдегі төтенше жағдайға байланысты енді олар бұрынғыша шыға алмайды. Тек арқылы онлайн тілдесуге рұқсат берілген. Қазір РУ 72 мекемесінде күніне бірнеше мәрте дезинфекциялау жұмыстары жүргізіледі. Түрме ішінде қауіпті вирустың таралуына жол бермеу мақсатында мамандар территорияны күніне бірнеше мәрте дезинфекциялап шығады. Айта кетейік, елбасына қиын сәт туған осы күндерде темір тордың әр жағындағылар да халыққа пайдалы іс жасауға тырысуда. Бүгінде жазасын өтеушілер 40 мыңнан астам маска тігіп таратыпты. Ауру ошағының өршуіне жол бермеу мақсатында қорғаныс құралдарын әзірлеу, маска тігу жұмыстары жалғаса береді. Күнделікті жасақтарда және аймақтарда үш рет дезинфекциялау тазарту жұмыстары жүргізіледі. Сонымен қатар жеке құрам арнай есеп бөлімі, бухгалтерлер онлайн арқылы соттағандарды қабылдайды. Олар түзеу мекемесіне кірмейді. Сұрақтары қоятын соттағандарды тоқтатпай, сұрақтары болса онлайн арқылы қабылдау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазақстанда банктер өз салымшыларының төлеміне 3 айға шегерін беріп жатыр. Несиесі барлар мен ипотекаға үй алғандар 3 айға дейін үзіліс ала алады. Банктер осы 3 ай үзіліс кезінде клиенттерге ешқандай өсімпұл салынбайды деп уәде беріп отыр. Мәселен,
Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі өз салымшыларына ипотекаға үй алғандарға төлем жасау уақытын 3 айға шегеріп берген. Және банк онлайн жұмыс жасауға көшкен. Елдегі вирустың таралуы адамдарды тығырыққа тіреді, әсіресе ипотекаға үй алғандар. Бірақ банктер елдегі төтенше жағдайға байланысты салымшыларына жеңілдік беріп отыр. Банктен үш айға шегерім алу үшін өтініш беру керек. Барлық өтінімдер қаралады. Құжатта шегерімді қажет ететін себептер көрсетілу керек. Біз оған қарап шешім шығарамыз. Барлық өтініштер бекітіледі. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі үш айға шегерімді тек банк алдында қарызы жоқ салымшыларға ғана беретінін ескертті. Банк алдында қарызы болмау керек, және кезінде несен уақытында төлеп келген болуы тиіс. Біз қазір барлық жұмысты онлайнға көшірдік. Тұрғындар шамалары келсе, банк филиалына келмей, үйге отырып, осы қызметті пайдаланғаны дұрыс. Қазір банк онлайн жұмысқа көшкен, тұрғындар ғаламтор арқылы депозиттегі ақшаларын ала алады және өз қарыздарын төлей алады. Жанат Көшкінбай, Меруат Жапаров, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарымызды әлеуметтік желіден tdk42.kz сайтынан қарай аласыздар. Бар жаңалықты біліп қайтатын, ақиқатын ашып айтатын ТДК 42 телеарнасы әр шаңырақта қосулы болсын ағайын. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін.